қажетке жарамаған баспана. Байдина көшесінде 10 жыл бойы бос тұрған пәтер тұрғындарға ыңғайсыздық тудырып отыр. Бұл нысанда бұрын дүкен орналасыпты. Кейін ес тастап кетіп, қазіргі уақытта әкімшіліктің қарамағын өткен. Көрші маңға келеңсіздік туындатып, қаңырап тұрған бұл үй неге баспана таппай жүрген жандарға берілмейді? Тілшіміз біліп көрді. Байдина көшесінде сыртқа шығатын жеке есігі бар бір бөлмелі пәтер керекке жарамай бос тұр. Кезінде бұл жерде дүкен орналасқан екен. Бірақ көршілердің айтуы бойынша иесі оны кепілдікке қойып, несие алыпты. Кейін төлей алмай қалса керек. Она была в банке, а потом ее... Бұл пәтерді кепілдікке қойып, біреу несие алып, кейін тастап кеткен деп естідік. Алайда қазір бұзақылар терезесін сындырады, ал бұл пәтердің құбырлары жалпы үйдікіне қосылған. Сол себепті біз қарап, бақылап жүреміз. Әкімшілікке талай мәрте айттық, келеді, суретке түсіреді, кетеді, болды. Нәтиже жоқ. Бұл пәтерде жылу құбырлары бар. Сол себепті көп қабат үйдің барлық пәтерлеріне кесірі тимес үшін сантехникалық жұмыстар атқарылып тұру керек. Ондай уақыттарда көршілер ескікті бұзып кіруге мәжбүр болады екен. Мұнда су, кәріз қызметі барлығы жұмыс істеп тұр екен. Бұл пәтерде тұруға ниетті адамдар да жетерлік. Мы просили, что у нас нет. Басында банктың қарамағында болыпты, кейін әкімшілікке беріпті. Бұл үйдің қарызы да көп. Мұнда су, жылу бәрі келіп тұр. Теледидардан қарасаң, үйсіз жүрген адамдар солардың біріне беріп қуантпайма. Бізге де дұрыс көршіміз болып, жанымыз жай табатын еді. Тұрғындар әкімшіліктің жауапты қызметкерлерінің жауапсыздығынан наразы. Олар пәтердің неліктен қалыпқа келтіріліп, үйсіз жүрген азаматтарға берілмейтіндігін түсінбейді. Оның үстіне бұзақылар мен тұрғылықты жері жоқ жандар бұл пәтердің есігін бұзып кіруге әрекеттер жасап жүреді екен. Көршілері бұл үйде өрт болып, басқаларға да кесірі тие ма деп алаңдайды. Данный вопрос не входит в компетенцию. Бұл мәселе тұрғын үй инспекциясының қарамағына жатпайды. Сол себепті мұнда ешкім тұрмайды және бұл кәсіпке арналған мекеме болып бекітілген соң жалпы үйдің құрамына кірмейді. Сол себепті біз көршілеріне бұл пәтердің иесін табуға жауапты құзырлы мекемеге өтініш білдіруге кеңес бердік. Анықталғандай, тұрғындар бұл пәтердің жайын айтып әкімшілікке өтініш жазулары керек екен. Содан соң ғана бос пәтердің болашақ тағдыры шешілмек. Аян Алматұлы, Берік Қошанов, Наталья Зайцева, 5-арна.